Аялдамага баруу өмүрүбүзгө кауп төндүрөт. Мегаполистеги Самал 3 мөлтек ауданы Арасантау көчөсүнүн тургундары осылай деп үрөйлөнүп отур. Ягъни аялдама маңында орналашкан автожуу орнуна келген жүк көлүктөрүнөн айналып өтүү үчүн үлкөн жолго чыгууга туура келетинин айтат. Тургундардын накты талабы кандай? Маселе чечилеме? Толугураак алдагы бир сюжетте. Meselenin mendisimen tanısuğa bargan bizler eski ayaldamanın jol burlusunda turğanın kördük. Kala şimdi ornalaskan mına ayaldama körgün gözgü türpüde tiyetini belgile. Alayda joktan görü bar degen Arstantau köşesinin turğundara ayaldamanı adam ömürüne kaup töndürmeytinde jerge ornatıp berse deydi. En birinci astanovka koyganda maşinağa mingizip alıp meni ana stariканы ичинен эсептегенде туура мына жерге келген. Сосын ошол жерге коюп бербеди, аны орнатып түшүп бермеди. Одан кийин ар жагында остановка болуп турган. Сосын кейин обалдар айтты. Ана Хамит деген мына яка не положено деди. Поворот аны жерге. Не положено. Любой шофёрдан сурап көрсөз токтотуп. Баары кыйналып айкайлап атыр. Жоба боюнча аялдама нысандары карастырылган. Ол транспорт басқармасында жоба со жақта жасалған. Жобаға сәйкес Ерназаров пен Сыздықов көшесінің қиылысында келесі остановка Барахан көшесінің қиылысында орналасқан. Ал енді қала бағытына қарайғы көшенің арғы бетіндегі остановка осы көшеге қарама-қарсы бетте орналасқан. Қазіргі таңда аталған орында үлкен жобалардың бірі қолға алынып, жол құрылысы жүргізілуде. Сондықтан уақытша қойылған аялдама алдағы уақытта алынатын көрінеді. Ал тұрғындардың жүріп тұруы үшін арнайы аяқ жолдар салынып, толықтай қолға алынады дейді Шымкент қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы басшысының орынбасары. Тек әзірге уақыт керек екенін алға тартты. Ал енді жаңағы Арасантау көшесіндегі тұрғындардың шағымы бұл жерде енді заң талаптарына сәйкес, аялдама стандарттарға сәйкес 400-800 метр аралықтарда орналасу керек. Қазір біздегі қолданыстағы аялдамалар сол заң стандарт талаптарына сәйкес орындарда орналастырылып отыр. Ал енді келешектегі жасайтын жобаның негізінде біз ол жерде бұл тұрғындардың ондай бір шағым түсіретіне негіз жоқ. Себебі сол жоспарлап отырған жолдың екі жағынанда біз аяқ жолдар жалпы сол арада жүріп тұратын халыққа, азаматтарға толығымен қолайлы жағдай жасаймыз. Яғни жолдың екі жағынан 2,5 метрден аяқ жолдар болады, су ағары лотоктар болады және мынау электр бағаналарын орнатамыз. Келесі жылға жоспарлап отырмыз. 2022 жылы жалпы қазіргі таңда мынау Алматы Ташкент А2 жолы дейміз. Қазір қайта құру жұмыстары басталды. 8 кезеңнен тұрады. Қазір мына негізгі құрылыс жұмыстары 2 кезеңде жүргізіліп отыр. Ескерте кететін жайт, алдағы уақытта аталған аялдаманың ара қашықтығы заңда көрсетілгендей талаптарға сәйкес есептеліп орнатылады. Бұл ретте тұрғындар түсіністікпен қараса дейді. Мақсат Тоқсанбай, Бағдат Төрехан, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.